Қазақстанда жасалған тауарларына Ресей дүкендерінен көп орын берілмей тұр. Бүгін сауда және интеграция министрі осындай мәлімдеме жасады. Бақыт Сұлтанов бұл олқылық ұзақ мерзімді келісім шарттармен реттеуге болады дейді. Сондықтан омбыда өтіп жатқан Қазақстан мен Ресейдің 16-шы өңіраралық ынтымақтастық форумында бірқатар мемлекетаралық келісімдер осы олқылықты реттеуге бағытталмақ. Ал арнамызға эксклюзивті сұхбат берген ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов шекарада кәсіпкерлерге толық қолдау көрсететін бөлімшелердің ашылатынын айтты. Омбыдағы форумнан тілшіміз Құралай Пионер толықтырады. Әр жыл сайын форум әртүрлі тақырыпта өтеді. Мәселен, былтыр Қызылжардағы жиынның негізгі арқауы туризмге арналған еді. Ал биыл енді шекара маңындағы ынтымақтастықты дамытудың өзекті мәселелеріне арналып отыр. Айта кетейін, алғаш форум 2003 жылы басталған. Дәл осы омбыда өткен еді. Енді міне 16 жылдан кейін қайтадан омбыға оралып тұр. Шекара шебін мықтаудан бастап, сауда ағынын кіргізіп шығарудың өзі осы тақырыпқа негізделген. Себебі қанша жерден келісімдер жасалып, уағдаластықтар бекітілді десек те, іске келгенде кедергілер шаш етектен. Әрине, кесірінен кәсіпкерлер қауымы шығын көруге мәжбүр. Бірде сүт, көкеніш, жеміс-жидек сынды өнім біткеннің бәрі тосылып бекетте тұрып бұзылып жатса, енді бірде Made in Kazakhstan маркалы тауарларға дүкен сөресінен орын табылмай тоздырып жатады. Мұны тіпті сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов супермаркеттер біздің товарға тек қана 2-3% қана олқыларын беріп отыр. Сондықтан осындай біздің министрліктің бірінші міндеттемесі осындай кедергілерді жою. Министр дерегінше, қазір Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы биылғы 8 айда 12 миллиард долларды құрапты. Бірақ басым бөлігі ресми Мәскеудің үлесінде. Себебі бізге қарағанда көрші елде импортты ішкі өніммен алмастыру процесі қарқынды жүріп жатыр. Сондықтан алыс-беріс әзірге шикізаттың шеңберінде ғана қалып отыр. Өкінішке орай баланс деген бүгінгі минус. Біз көбірек импорттаймыз Ресейден, экспортқа қарағанда. Сондықтан біздің негізгі міндеттеміз мына өнделген тауардың санын осында келісім шарттарды көбейту. Өйткені біз негізгі экспортымыз ол мұнай мен руда, темір. Форум аясында іскерлік кездесулерде өтіп жатыр. Соның негізінде 40 миллиард доллардың құжаты бекітілген. Тағы бір реттелейін деп тұрған маңызды мәселе шекарадағы кәсіпкерлер үшін жасалатын жеңілдік болмақ. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің айтуынша, енді Қазақстан мен Ресей арасында кәсіпкерлерге кеңес беретін орталықтар ашылады. Бизнесмен, который проводит товар, если он сталкивается с какими-то проблемами, преградами. Экспорт пен импорттық қатынаста кәсіпкерлер көп кедергіге тап болып жатады. Сондықтан бұл олқылықты жою үшін Қазақстан тарапынан коннект-центр ашуды ұсындық. Онда бизнесмендерге барлық жақтан көмек беріледі. Бұл сауда-саттықты арттырады. Тағы бір шұғыл шешуді күтіп тұрған жай екі елдің шекаралық аумағын айқындай түсу. Әзірге Қазақстан Ресей жері тоғысқан тұста 86,7% нақтыланып, белгіленіп қойған. Бұл шамамен 7,5 мың шаршы шақырымды құрайды. Біздің елдің 6 облысы, ал Ресейдің 11 облысы іргелес болып тұр. Демек алыс-берісте мұнда кедергісіз өтуі тиіс. Құралай Пионер, Виктор Джигирс, Атамекен бизнес арнасы, Ресейдің омбы қаласынан.